Ақылы айып тұрақтағы өрт түнгі сағат бірлер шамасында болған. Құзырлы орындар таратқан ақпаратқа сүйенсек, тілсіз жау шикі мұнай қалдықтары тиелген КамАЗ автокөлігінен тұтанған. Салдарынан жанындағы машиналарды шарпып, өрт көлемі ұлғая түсіпті. Сөйтіп бірер сағаттың ішінде жойылуға арналған 35 және заң бұзған үшін жабылған 10 көліктің түгі қалмай жанып кетіпті. Сондай-ақ айып тұраққа жақын орналасқан жиһаз цехі қызыл жалыннан зардап шеккен. Жігіттер, машиналарың болса, кеп, алып кетіңдер, пока, не сгорело все здесь. Өрт болған аймаққа төтенше жағдайлар департаментіне қарасты бөлімдердің 76 қызметкері мен 17 техникасы тартылған. Сонымен қатар тәртіп сақшылары шұғыл жетіп, аймақты түгел қоршауға алған. Тіпті автомат асынған СОБР қызметкерлері де төбе көрсетіп, ішке ешкімді кіргізбеген. Абырой болғанда зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. Жалпы өрттің көлемі 294 шаршы метр құраған. Өрт 02 сағат 13 минутта оқшаланып, 03 сағат 05 минутта толығымен сөндірілген. Өрт сөндіру қызметкерлерінен 76 қызметке және 17 техника жұмылдырылған. Соған қосымша медициналық апаттар орталығынан 4 қызметкер, 1 техникасы және ЛТД тұрмыс жауапкершіліктің жұмысшылары жұмылдырылды. ЛТД тұрмыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты айып тұрақтағы өрт ғаламторда елдің қызу талқысына түсті. Жауапты мамандар жағдайдың қалай орын алғанын жан жақты тексеруге кіріскен. Келтірілген шығын көлемі де анықталып жатыр. Осы ретте айып тұрақ басшысы зардап шеккен көлік иелеріне шығынды өтеп беруге уәде берген. Айып тұрақта болған өрт лезде елге тарап кетті. Содан да болар, таң атпай мұнда ағылған жүргізушілердің қарасы көп. Дегенмен айып тұрақ қызметкерлері әшейінде ашық тұратын бастық ақпаға мынандай темір қоршаулар қойып тастаған. Ішке тек техникалық құжатын көрсетіп, көлігінің осында екенін дәлелдегендер ғана өтіп жатыр. Нұрсұлтан Тұрысбек, Мұрат Адинаев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.